18-ші үй тапсырмасын орындайық. Мынандай деп берілген осы өрнекте жақшаларды ашып мән табыңыз дейді. Біз мына өрнекті істемес бұрын әуелі мынандай нәрселерді білуіміз керек. Мысалы, жақшаның алдында минус таңбасы келген болса, мысалы 2 минус 2 болса, негізі. Яғни жақшаның алдында минус таңбасы келетін болса, онда ол жақшаның ішіндегі таңбалардың барлығын қарама-қарсы таңбаға өзгертеді. Мысалы, мына жерде плюс болса, мынау минус 2 плюс 2 болады. Егер салыстырмалы түрде айтатын болсақ, мысалы минус, минус 2, минус 2 болатын болса, онда бұл 2, плюс 2 болады. Мына минус плюс қайландырады, мына минус плюс қайландырады. Енді салыстырмалы түрде, егер жақшаның алдында плюс таңбасы келетін болса, онда ол жақшаның ішіндегі таңбаларды ешқандай өзгерте алмайды. Жақшаның іші өз бойынша шығады. Демек біз мына жерде жақшаның алдында минус таңба келсе, онда оның ішіндегі таңбалардың барлығын қарама-қарсы таңбаға өзгертеді деген осы қағиданы білсек, біз мынаны жақшадан сәтті түрде шығарамыз. Екінші жерде қарайтын болсақ, мына жерде аралас бөлшек келген. Енді осы аралас бөлшекті қалай бір бөлшекке айналдырамыз? Ол екінші нәрсе. Мысалы, 2 есе деген 3-тен 1 осы аралас бөлшегін қалай бір бөлшекке айналдырамыз? Ол үшін оның бөлімі өзгермейді. 3 өз жазылады. Мынау алдындағы сан мен мына екеуі көбейтіледі есептен. 2 көбейтіп 3 қосылған 1 болады. Бұл 3-тен 2 6, 3-тен 7 деп жазылады. Енді біз мынаны және мынаны білсек, мына есеп шығарып кете аламыз. Енді осы есепке тағы зерттейтін болсақ, мысалы, мына жерде мынау 28, мынау 9, мынау 28, мынау 9. Мына екеуін ортақ бөлімге келтіріп қосу немесе алу бізге қиындық тудырады. Бірақ біз сан зерттесек, мына жердегі мына екеуінің бөлімі бірдей, тағы мына жерде 9 мен 9-ның бөлімі бірдей. Ендеше біз жақшаны ашып, осы ұқсас бөлімдегілерді біріктіретін болсақ, бұл есеп өте оңай шешіледі. Енді жақшаны ашатын болсақ, бірінші жақша өздігінен ашыла береді. Өйткені жақшаның алдында плюс таңбасы бар, көрінбейді, жазылмай тұр. Енді ол өзі шыға береді. 28-ден 27 алынған 9-дан 5. Енді жаңағы үйренген жақшаның алдында минус таңба келіп, ол қарама-қарсы таңба өзгертеді. Сол қағида бойынша мынау 28-ден 1 минус 8 еселенген 9-дан 4 болып шығады. Біз бірінші рет бұны жақшадан сәтті түрде шығарып алдық. Енді бізге керегі мынау бөлімдер ұқсастарды біріктіріп жазу. 28-ден 27 қосылған 28-ден 1. Мына минус таңба өз алдына түседі 9-дан 5 минус. Енді біз мынаны жаңағы бұрыс бөлшекке айналдырайық. Ол үшін 9 болады. 8 9 72 9-дан 76 болып жазылады. Енді 28-ден 27, 28-ден 1 екеуінің ортақ бөлімі келіп тұр. Екеуінің ортақ бөлімі 28, сондықтан екеуі өзара қосылады да бұл 28-ден 28 мынау 27 қосылған бір болады да 28 жазылады. Келесі 9. Көп оқушы жаңылуы мүмкін. Мынау минус тұр, мынау минус тұр. Қалай істейміз деп. Ол кезде олар бейне плюс сияқты өзара қосыла береді да. Минус 5 міне. Минус 5 минус 76-дан минус 81 шығады. Сол үшін бұл жерде минус 81 болады. Енді екеуін қосатын болсақ, мынадан 1 шығады, мынадан 9 шығады. 1 алынған 9. 1 алынған 9 жазатын болсақ, бұл неге тең? Біз қарама-қарсы сандарды қосу және азайтуды үйренген кезде, бірінші, егер қарама-қарсы сандарды жасырып тұрған плюс бар, плюс минус. Ендеше онда олардың біз модельдерін салыстырамыз. 1 мен 9-ның қайсы модель үлкен? 9-ы үлкен. Сол модельдің үлкені таңбасы жазылады да, өзара алынады. 9-дан 1-ді алсақ 8 алады. Сонымен бұл жерде минус 8 шығады.